Все, так, мен барлық жұмысты бітірдім, да, все. Шайзи, Шайзи, есікті ашшы. Иә, қазір, бір минут, бір минут. О, сәлем, житель. Не болды, че там, неге шақырдың? О, неге шақырдың дегенде, кстати, сен білесің бе, сен дейтін осыдан бір апта бұрын көліктегі, яғни үйді, яғни заказ беріп едің, есіңде ма? Сол келді, жүрсейші менің артымнан. Ол қаяқта ол, мына жақта ма, қаяқта ол? Иә, сол жақтағы, жүрсей. Давай, давай, қаяқта? О, мынау ма, житель, мынау ма? Иә, дәл өзі ғой, дәл өзі, Шайзи, қарасай, осы ғой, дәл өзі. Базар жоқ, мынау серьезно ма, осындай? Мынау мен мынадай ойламадым, мен натуре осындай келеді деп мен дейтін. Ема, бұл қанша стак беру керек ені бұған дейтін, қанша стак изумруд беруің керек? Ені бұған дейтін 2 стак изумруд беруің керек қой, Шайзи. 2 стак изумруд? Қой, 2 стак изумруд тұрмайтын шығар мынау енді, слишком көп сияқты 2 стак изумрудқа. Ішінде талай заттары бар бұның дейтін, просто оны айтуға болмайды. Там енді өзің көресің деген сияқты ғой, бір түсінетін шығарсың. А, жарайды, жарайды, жарайды. Жүр, қазір жүр, мен саған, қазір мен үйімнен бері жүремін. Жүр, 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 жүр. Иә, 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 иә. Иә, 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 емесе жүр артымнан. Иә, иә, дейді ғой, еще жынды ма, бірдеңе видео түсіру керек еді, кстати, бар ғой. Так, қазір мен бірінші жаңа изумрудын беріп тастайын, сосын мен әрі қарай видеомды түсіремін, да. Все, так. Все, кәне, қаяқта жүр, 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 жүр. Мен саған полный көрсете алайын, бірінші дейтін, жүр. Мынаны, мынаған мен қалай шығамын бірақ дейтін, сол қызық болып тұр, мә. Саған изумруд па керек, мә. Так, 2 стак изумруд қой, да, мен ровно 2 стак изумруд бар екен менде. Иә, иә, әрине, 2 стак изумруд болады да. А, все, все, мә. Шеше, мына флеш кәдімгі сразу кетіп қалғанша, мақұл. Йоу, ассалаумағалейкум, достар, қалдарың қалай? Сендер ме, бүгін мен Шайзи мен жаңа видеома қош келдіңдер. Бүгін біз дейтін, достар, ойлаңдаршы, яғни осыдан бір апта бұрын мен өзімнің, достар, житель досыма, яғни осындай маған көлік алып келіп берші деген болатынмын. Яғни көлік и мынау жүреді, достар, и сосын бұл дейтін, ойлаңдаршы, яғни ішінде бұл үй бар. Ойлаңдаршы, кәдімгі ішінде үй бар. Яғни, достар, и сосын мен ойлап тұрмын. Так, сен ойлап қаншасыздар? 2 стакқа алатындай немене үй бұл деп, достар. Сендерге айта кетейін, мынаның ішінде, достар, ол жительдің айтуы бойынша өте керемет құнды заттар бар, бірақ оларды қазір, яғни оларды айтуға болмайды, яғни өзің көресің деп айтқан сияқты болды. Вот, қараңдар, кәдімгі көлік те мынау, кәдімгі көлік, көріп тұрсыңдар ма? И мына жерде, достар, үй соғып тастаған ғой көлікке. Ойлаңдаршы, достар, мен білмеймін, достар, бұл өте керемет сияқты менің ойымша, әрине, достар. Мына қараңдар, мына жерге көтергенде былайынан істеп шыққан ғой, кәдімгідей кім жасаса да ерінбей жасаған ғой, прям дейтін бар ғой, қараңдаршы, вообще ерінетіндей. Мен мына жерге қалай шығамын енді? Достар, мына жерге, мына жерге вообще қалай шығамын мен дейтін сұрақ. А, жарайды, жарайды, сұрақ. Қазір біз өзімізге жерде бір блокты алып, соның астымызға қойып, яғни шығатын боламыз оған дейтін жаймен. Так, былай шығамыз, все. Вау, достар, ана 2 этаж не ма еще дейтін, базар жоқ, 2 этаж қалай салдырып тастаған? 1 блок, 2, 3, 4, 5 блоктан ананың кеңдігі дейтін, базар жоқ. Былай жабайық. О, мына жақта, достар, алмаз заттар тұр ғой, мына жақта дейтін, менің айбай, мына жақта кәдімгі кухня да, мына жерде, ойбай, мына жерде деген бургер тұр ғой, достар, бургер, кола тұр. Мен бургер мен коланы көп жей бермеймін, достар, бұл денсаулыққа зиян, иә. Мынаның ішінде түк жоқ, түк жоқ, түк жоқ, түк жоқ, мына жақта түк жоқ, мына жақта түк жоқ, жарайды. Так, сандықта біздіңке бірдеңке бар ма? Біздің сандықта бірдеңке бар, еще, достар, мынаны қараңдар, айбай, 1 стак, 2 стак, 3 стак, 4, 5, 6, 7, 8, 9 стак, достар, алмаз бар бізде. Ойлаңдаршы, еще, достар, бізде мына жерде көліктер тұрған сияқты, достар, қараңдар. Мына жерде бізде мынау киім ба мынау? Чего, достар, бізде, мына жерде, достар, ойлаңдаршы, бізде мына жерде полицейлердің киімдері тұр, яғни коптардың киімдері тұр, достар. Бұларды неғып салып тастағанын білмеймін, достар, бірақ бұл жерде коптардың киімдері тұр, достар. А зачем керегі бар бұлардың, достар? Чего вообще түсінген жоқ, достар. Егер сендер де түсінбеген болсаңдар, сразу лайктарыңды баса лайктарыңды баса кетіңдер, достар. Мына че за кирка? Ойбай, мына жаман тез сындырады анау дейтін. Ойбай, мынаны орнына қойып қоя салайық қайтадан. Бірақ мынау өте қатты сындырады, мына түрі қандыра. Қанша урон дейді? 5 урон. Ойба, скорость бірде екі дейді. Ай, мынау как будто, достар, алмаз секілді, достар, алмаз секілді. По идее, мен қателеспесем, жазып кетіңдер. Яғни алмазный ненің, жарайды, достар. Мына жерде бізде не бар? О, мынаны киіп алсақ, достар, біз полицейміз, достар. Полицейміз біз. Құрметті житель мырза деп дейін десем, мына жерде жительдер де жоқ қой. Ана жақта жительдер бар екен, оған еріп тұрмын бар оған. Жарайды, достар. Мыналарды алып көрейік, достар. Вау, достар, мынаны қараңдар, өте тез, яғни сындырады мыналар дейтін. Бірақ Нормально сыр. Алмаз, как будто бұл да бір дейтін бір алмазный кирка сияқты, бірақ бұл қатты әдемілеу, еще байский көріне ма? Қараңдаршы, достар, иә. Жарайды, достар. Үйде жүріп бізде көлік бар екен ғой, достар. Мен ұмытып бара жатыр екенмін. Көлік бар екен, нақты прикинь, достар. Мынау Бугатти ма мынау? Мәссаған, мынау Бугатти десе Бугатти ғой мынау дейтін, достар. Мынаны қараңдар. Мәс. Мына жерде Бугатти деп жазып қойған ғой да. Е, базар жоқ, достар. Соны, достар, мен ойлап тұрмын, достар, 2 стак изумруд алғанымызға мынау, по идее, ақшасына тұрарлықтай деп ойлаймын, достар. Сендер қалай ойлайсыздар, жазып кетіңдер комментарийға. Мынау еще жүреді да. Ойбай, алған өкінбеймін ғой мен дейтін, алған дейтін, достар. Ішін қараңдар. Ойбай, ой, соғып тастайық, соғып тастамай ақ қой, достар. Оны еще мынау тез жүре ма қалай? А, все нормально, тез жүреді екен, тез жүреді екен. Все, қазір өзіміздің үйіміздің қасына қойып қоятын боламыз мынаны дейтін, достар. Жаймен, жаймен, жаймен жай алып барамыз. Қазір сырт жаққа қойып қоятын боламыз мына көлікті. Ей, қайда кіріп баратсың? Ей, тоқта, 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 тоқта. А, тоқтатамыз да и артқа қарай жүреміз. И қайтадан қай мына көлікті жүргізу өте қиын. Бугатти дей ма, иә, Майнкрафтта тем более дейтін. Ойбай, мен артқа жүрейін. Қайда кетіп қалып жатсың? Қайта, қайта. Все, осы жерге қойып қоя саламыз. Все, осы жерде өте әдемі тұр деп ойлаймын, сіздер қараңдар, өте әдемі тұр да. Жазып кетіңдер комментарийға. Все, и мынаның ішінде тағы да не бар дегенге сұрақ. Так, мына жақта пока что дым жоқ, сэр. Жарайды, біз екінші этажға қарай көтерілеміз. Мына жақта драконның басы жатыр ғой, сэр, айдаһардың, сэр, білесіңдер ма, соның бастары жатыр мына жақта, сэр. И мына жақта, ойбай, мына жақта да киімдер жатыр ғой, жақта кілең. Мына шешіп тастайық, мына киіп көрейік. Ал кән, ойбай, достар, мынау дейді кәдімгі мен очкарик не болдым ғой, достар, дейтін не дейтін еді, джентльмен дейтін ма, не дейтін еді, достар? Қараңдаршы, ойбай, не дейді, достар? Жарайды, жарайды, мына шешсе қояйық, достар. Бізге қатты киімдердің қажеті жоқ, бізге дейтін киімдердің қатты маңызды емес, онсыз да білесіздер, достар, иә. Жарайды, мына жақта тағы да не бар? Мына жақта тағы да киімдер бар ма? Немене бәлесі, ана киімге тойдырып тастады ғой бізді дейтін. Давайте қазір мына бәрін алып киіп көре берейік, достар. Не кетіп жатыр бізден, достар, да? Киіп көре беретін боламыз. Мынау не киім, мысалға? Мына шешіп тастаймыз да, мынау не киім, киіп көрейік. Ойбай, достар, мынау дейтін е да капитан дейтін бірдеңке емес па, иә, достар? Аты қандай еді, мен ұмытып қалдым. Бір мультфильмдер бар еді, қарақшы дей ма, не дейтін еді, иә, сондай, достар. По идее, сондай киіміне қатты ұқсайды, достар. Қараңдаршы, кәдімгі киімде жүретіндер бар ғой, кемеде дейтін, дәл сондай сияқты менің ойымша киімі, достар. Сендер қалай ойлайсыңдар, достар? Сразу жазып кетер комментарийға. Жарайды, мынаны да шеше салатын боламыз. Все, бізге қатты қызық емес бұлар дейтін, бізге киімдердің ешбірі қызық емес менің ойымша, достар. Сендер қалай ойлайсыңдар? Қазір мынаның бәрін өз орнына қойып тастайтын боламыз киімдерді, өйткені бізге қатты киімдер қызық емес. Жарайды, мына жақта че за дракондар ма мыналар, мен вообще түсінген жоқпын. Давайте қазір біз далаға шығып қойып көретін боламыз бұлардың не екендігін. Мен вообще түсінбей жатырмын, достар. Мына жерде Бугатти емес тұр біздің, иә, Бугатти и депше. Жарайды, достар. Так, біз қазір ең мына жаққа барып көретін боламыз. Мына жаққа барып, біз жаймен қоятын боламыз. Ал, ойбай, мынау айдаһар ғой, достар, ойлаңдаршы, кәдімгі. Ой, қайда кетіп баратсың, не? Ұрсаң, ұрсаң, жүрмей ма? Ойбай, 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 қаштым, қаштым, ема, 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 жетпе, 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 маған тиіседі екен ол дейтін, а, бәсе. Ойбай, мынаны қараңдаршы, мынаны қараңдар енді, ема. Ойбай, мынау әлі артынан қуып жүр ғой мынау дейтін, шек артынан қуып жүр. Так, бізде тағы да қандай айдаһар бар? Ойбай, мынандай айдаһар бар. Мынау кәдімгі айдаһар емес па мынау, иә? Кәдімгідей жаман ұқсайды кәдімгі айдаһарға. Мынау қандай айдаһар? Ойбай, мынау, ойбай, мынау қатты әдемі айдаһар екен, достар. Мынау әлі жүр ғой да. Мынау ешек бас мені жеп қоятын сияқты, мен тезірек қашып кетейін мына жерден. Сәлем, айдаһар, мен маған тиіссемей ақ қой, мен тістемей ақ қой. Мына жерге қоятын боламыз. Мынау, ойбай, не че за айдаһар мынау? Айдаһар, мәссаған, мыналар әдемі слишком, сыра. Майнкрафтқа мынандай айдаһарларды қоспаса болмайды, мыналар слишком әдемі. Мынау енді, фу, а, жоқ, мынау жанады ма, немене бәле? Мынау, ойбай, мынау слишком әдемі сияқты. Жарайды, сыра. Бізде тағы да қандай айдаһарлар қалды? О, мынау, о, мынау, о, мынау әдемі сияқты. Ойбай, ұрып жіберіппін, ұрып жіберіппін, ұрып жіберіппін. Без обид, без обид. Ұрып жібергенмін сыра. Так, ана әлі артынан қуып жүр ғой. Кетші, не мені артынан қуасың, жемей мені, кетіп тұр. Достар, қараңдар, бүгін біз, сыра, осындай үй сатып алған болатынбыз. Және оның ішінде, сыра, мынандай Бугатти шықты. Қазір мына ішіне кіріп кетуіміз керек негізі дейтін бар ғой біз дейтін. Ішіне кіріп кет, ішіне кіріп кету керек, ішіне кіріп кету керек, ішіне кіріп кету керек. Қаш, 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 қаш. Все, дым істемайды, сыра. Біз, сыра, осындай үй сатып алдық, сыра. Егер сендерге бүгінгі видео ұнаған болса, болса, өте, достар, видео ұнаған болса, сразу лайктарыңды басып кетіңдер, достар. Комментарийға менің видеоның соңына дейін көрдім деп жазып кетсеңдер, мен өте қуанышты болатын едім, достар. Все, әрі қарай далаға шыға берейік, достар. Сендерге бұл үй ұнады ма, ұнамады ма, оны комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар. Сендермен болған бүгін мен, Шайзи Компот. В общем, достар, ендеше сау болыңыздар, иә.